жұмыспен қамтудың жаңа жобасы оңтайлы нәтижесін көрсетуде. 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламаның үшінші бағыт аясында белгілі бір кәсіпті игеріп, екі қолға бір жұмыс тапқан азаматтардың қатар артуда. Мәселен, осы жылы Жамбыл облысы бойынша 381 адам қамтылған. Ақсәуле Әбітай тарқатады. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша кез келген ұйым жұмыспен қамту орталығына маман дайындау туралы өтініш бере алады. Ең тиімдісі азаматтардың оқу ақысы мен шәкіртақысын, жол жүру шығындарын мемлекет қаржыландырады. Олар газ, электр, дәнекерлеуші, аспаз, темір ұстасы, мал дәрігері, ветеринар мен есепші, тігінші және монтаждаушы мамандықтары бойынша оқытылады. Осы жылы жұмыспен қамту орталығына 12 ұйым өтініш берген. Олардың бірі сұлулық салоны. Қазір бұл жерде 30-ға жуық адам бет әрлеуші, шаштараз ісін игеруде. Қатысушылардың сөзінше, бұл бағдарлама жас мамандар үшін тиімді. Осы жұмыспен қамту орталығын осындай бағдарламасын естіп, екінші былай айтқанда мамандығымды алып, осы жерден оқып, үш ай бойы стипендия алып жатырмыз, жолақымызды төленіп жатыр. Осындай бағдарламалардың барына өте қуаныштымын. Оқыту мерзімі кәсіптің күрделілігіне байланысты, орта есеппен 3 айға дейін созылады. Бір жарым ай теорияға, дәл сондай мерзім өндірістік тәжірибеге беріледі. Сұлулық салоны иесінің сөзінше, аталған бағдарлама оған өз кәсібін кеңейтуге, сондай-ақ мамандарды оқытып, кейінірек жұмысқа қабылдауға мүмкіндік берген. Біздің білім ордасында 30 білімгер оқып жатыр. Ай сайын шәкіртақысын алып жатыр, жол ақысын төленіп жатыр. Елбасымызға көптен көп рахмет. Осындай бағдарламалардың арқасында жұмыспен қамтамасыз ету орталығынан осындай білімгерлер жіберіп, жұмыссыз адамдар азаюда. Еске салайық, бағдарламаның үшінші бағыты аясында қатысушыларды жұмыспен қамту мақсатында мемлекет тарапынан толық қолдау көрсетіледі. Атап айтқанда, әлеуметтік кәсіби дағдыландыру, мамандық таңдауға көмектесу, қажетті бос орындар іздеу, арнайы жұмыс орындарын құру, жастар тәжірибесін ұйымдастыру және қоғамдық жұмыстарды ұйымдастыру деген пункттер бойынша қолдау көрсетіледі. Ақсәуле Әбітай, Ермек Кеншімбек, 77 News.